2 ғасырдан артық тарихы болған Жамиғ мәшітінде намаз уақыты. Халық тілінде оны Яшыл мәшіт деп йөртәләр. Гәрчә шын исеме Нур болса да. Бүгінгі күнде мен мәшітлерде көп берем Татарстанда, современный мәшітлерде михраб юк. Бар просто ұлшыма просто, а іске тарихи мәшітлерде ол сақланып қалған. Нур мәшіті имам хатибы Мұхаммед Хазрет Қиямов. Ол республикада тарихи әткер болған бұл бинаны түзіклендіруіні башлап жіберушіде. Шестайда бірінші мәшітінің қашан түзілгені тәғайын белгілі түгіл. Архивта 1817 жыл деген мәғлімет бар. Оғаш мәшіт архитектура хайкәлі болып санала. Екі тапқыр янған. 1854 жылда тулысын чайыққа шыға. Яңасын бірінші бинаға ұқшатып түзілер. Екінші тапқыр янған 1977 жылда шыға. Ол уақытта мәшітінің манарасына зиян келе. Манараны Шестай халқы нешік түзіклендіргенін фотосуретлерді көріп бұла. Мәшіт түрінде 19-шы ғасырдан берлі сақланып қалған мінбер тұра. Ол қолдан ішленген. Анардан мәхәлле тарихында имам вазифасын башқарған 26 дин әхілінің жұмға намазын оқығаны белгілі. Нешік бар, ұшырай сақланып қалған. Біз аны акт іскегіне бойадық, ол үйді мінер шынды тісте. Чөнки бұл архитекторның идеясы, дизайнердің идеясы, акт іске бойу. Чөнки ол келешіп тұрмай башқа тісте. Мынарға 100 жыл. Нешіксің? Міне, 100 жылдық тарихы болған мінберде басып сөйлеу. Сіздің мәшітте айырым бір шындай тынышлық, рух шындай хисі бар деп айтушылар бек көп. Хаминаны өзім де сезем, міне мұнда бассаң енді айтайлар бет қанатланған кебек. 1893 жылға қадар мәшітте бек дәрежелі һәм оқымышлы кіші Мұхаммед Закир Камалов имам болған. Шәһәрде аның тырышлығы белән тағын бір имам йорты һәм мәдрәсә төзелгән. Соңрақ илдәге инқилап динсезлік шырыда бұрынғы Яшыл мәшітінің ишеген яба алмаған. Репрессия уақытында кіші келмей башлай, қорқа башлай. Шул уақытта бабайлар өзләре чираттан оқи торган булалар. Менә бір ай синтрасын имам болып, бір ай синтрасын имам болып, бір ай синтрасын болып. Солай чиратлашып имам болып, но бір күнде мында намаз, беш намаз оқу тоқтатылмаған. Бұл бинаны да алмақшы балалар. Сағат заводы корпусы еттіріп, сағат жүйе корпусы. Шул уақытта біздің бабайлар іштен бетлерін балталар білен сақтап тұралар. Қазірде жұмға намазына 200-ден артық кіші жиыла. Нұр мәшітінің іші 100 жылдығы оңайынан 2017 жылда жаңартыла. Проекта танылған рәсем һәм каллиграф Ришат Сәләхетдиновныңа. Мәшіттегі боғаналар, михраб һәм аркалар қызыл ағаштан. Безелішті түп ұрыны ләлә шешегі алып тұра. Ол үйрек символы, диннің көңілден шығуын аңлата. Тұлысынша шул мәшітке яңарыш кірттім мен 99 есім. Аллах тағаланың 99 есімі, көркәм есімдері бар. Ол шул бүтін мәшіт бойынша біздің неге кірген. Хәм астан башлап, икенче этажга менгәндә, анда күргәнсездер, теге тюльпаннар бар. Шул тюльпан ичендә Аллаһның исемләре язылган. Җир йөзендә беренче булмасак та, но динне ничек саклау, телне саклау, аны халыкка җиткезү, аның белән ничек яшәү, халял индустрия булсынмы, ничек без бер-беребез белән эшләргә тиеш, ничек мөнәсәбәтләр нинди булырга тиеш, Аллаһның рәхмәте белән җайга таба бара. Һәм шулык бу менә бу булгар җирендә үтә торган 1001 еллык чара. Бу дәлил булып тора. Районга бу атнада президент Рөстәм Миңнеханов килде. Аңа агач архитектурасы һәйкәле Яшыл мәчетне күрсәттеләр. Киләчәктә Казандагы Иске татар бистәсе үрнәгендә Чистай шәһәрендәге борынгы йортларны төзекләндерергә ниятлиләр. Димәк, Яшыл мәчет үзәкнең күрке булачак. Динәхсам Динова Ленар Хуҗа Ахмәтов, Алмаз Зиядинов, Яңа Газер каналы.